Сәлем, достар! Мен бүгін Trendyol сайты арқылы берген тауарларымды алдым. Өзіме осындай қол орамалдар алдым. Бұлардың сапасы өте жақсы екен. Таза мақтадан жасалған. Міне, өздеріңіз көріп отырғандай, өте тамаша. Сонымен қатар орамалдың осы бір түрінен де заказ бердім. Бұл түрі де өте сапалы, жақсы болып шықты. Және де осы сайттан төсекке арналған, яғни кішкентай балалары барларға әсіресе арналған мынандай наматрасник алдым. Бұның да сапасы өте жақсы. Беті осындай болып келеді. Асты пленка, яғни су өткізбейді. Шеттері резина. Төсекке осылай салып қойсақ, матрасымыз былғанбай жаңа күйінде тұрады.